Мемлекет басшысы халыққа жолдауында Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асырудың нақты жолдарын айқындап берді. Дамыған 30 елдің қатарына ену үшін негізгі міндеттерді жүктеді. Ал мәңгілік ел идеясы халықты рухтандырып, алға қойған мақсаттарға жетелейді, дейді мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин. Биылғы елбасы жолдауының маңызды ерекшелігі ол президентіміздің Қазақстан 2050 стратегиясын орындаудың нақты жолдарын көрсетіп бергендігі. Ал ең бастысы еліміздің рухын көтеретін, олы мақсаттарға жеткізетін мәңгілік ел ұлттық идея жарияланды. Осының барлығы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айналасына бірігіп, дамыған 30 елдің қатарына кіруімізге жаңа серпін беретінін сөзсіз.